Атырау қаласының экс-әкімі Қайрат Оразбаев қамауға алынды. Ол алаяқтық белгілері бойынша күдікке ілініп отыр. Облыстық прокуратура ақпаратынша Оразбаев және 2020-2022 жылдарда әкімдіктегі лауазымды тұлғалар қаладағы рекреациялық аймақтарда, яғни жасыл желекті, саябақ, сквер, жағалауға жататын жер учаскелерін жеке тұрғын үй құрылысы үшін заңсыз берген анықталған. Кейбір мәліметтерге сәйкес 27 жер учаскесін оңды-солды сатқан. 9-шы қараша күні Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы 4-ші бөлігінің 2-ші тармағында көзделген қылмыстық құқық бұзушылық жасады деген күдік бойынша тергеу шеңберінде Атырау қаласының экс-әкімі Қайрат Оразбаев ұсталды. Ол Атырау қалалық полиция басқармасының уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Оразбаевпен бірге тағы екі шенді тергелуде. Прокуратура әзірге олардың есімін жариялаған жоқ. Кейбір ақпараттарға сәйкес олар қалалық жер қатынастары және қалалық сәулет бөлімінің бұрынғы басшылары.